Алматы облыстық прокуратура қызметкерлері былтыр 21 мың адамның конституциялық құқығын қорғады. Заңнан әділдік іздегендер қатарында кәсіпкерлер, мүгедектер және қоғамның әлсіз қорғалған өзге де мүшелер бар. Прокуратураның араласуымен өткен жылы мүгедек жандардың мұқтаждары үшін облыстық бюджеттен қосымша 75 миллион теңге қаражат бөлінді. Бұл сома қажетті құрал жабықтар алуға жұмсалды. Прокуратуралық тексерулердің нәтижесінде мемлекеттік мекемелер қызметінің өзінен 39 мыңға жуық заңбұзушылық әрекеттер анықталған. Оған жол берген 5,5 мың адам тәртіптік және әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Елбасымыз өзінің халыққа жолдауында бізге біршама жұмыстар жүктеді. Соның ішінде азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау бағытындағы жұмыстар. Прокуратурамен былтыр 700-ге жуық кәсіпкерлердің құқығы қорғалды. Одан басқа да 70-ге жуық лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды.